Ал Чилиде Вильярика деп аталатын жанартау оянды. Ол ел астанасы Сантьягодан 750 шақырым жерде орналасқан. Құтқарушылар тау маңындағы елді мекендерден 3000-нан астам адамды қауіпсіз жерге көшірді. Вильярика оңтүстік Америкадағы ең белсенді екі жанартаудың бірі. Қазір одан көкке лава мен шаң тозаң атқылап жатыр. Билік өкілдері табиғи апаттан 20000 адам эвакуациялануы мүмкін екенін айтады. Аймақта қазір қауіп-қатердің ең жоғары дәрежесі жарияланды.